Нормальсың ба, Раузер? Че там? Е, Раузер, тұрсайшы оны. Че там, не Че болды? там, нормальсың ба? Иә, кеше түнде, еба, таңғы 4-ке дейін ауырдым ба, бірдеңе болды ғой, иә. Кешегі Сол, дәрілерден сол, кейін ебай. что-то нормально болды да. Дәрігер шақырдың ба? Дәрігер. Нормальсың ба, бірақ шақырып қояйын ба, шақырмай ақ қояйын ба? Жоқ, ей, түнде шақырдың ба деп жатырмын, Иә, түнде шақырдым ғой. Е, Жеті кеттік, сабаққа барамыз ба, не істейміз? Сабаққа, е, тоқта, айт, е, школьник екенбіз ғой. Е, тоқта, телевизор қосып тұр ма не? Опа-на, е, байт десе телевизор көріп алайық та, е. Отыр. Ойбай, Отырсақ жестко, жестко. Ойла, братан. Ох, еба, мына бетті айтсайшы. Кайф қой, осы жаққа барып қайту керек. Ей, Мынаны қарашы. Мальдив аралы ма анау қалай? Әлі ғой. Құмаша, Қытай ғой. Е. Қытай. Мынау немене ойлайшы? Былқылдап, былқылдап, сары көзі былқылдап, былқыл деп өшіріп тасташы телевизорды. Кеттік пе? Кетті, жүр. Сабаққа барайық, болды. Мен заттардың бәрін дайындап аламын. Бір күні бір демалысқа ма шығып қайту керек, демалыс болған кезінде, ә? Әндерім сол. Ай, ай. Шаш пісіріп па. Былқылдап, Мына аяқ сықылдап дей ма? Е, бля, мына аяқ киімдерді жуып қою керек еді мына жақта. Екеуміздің аяқ киімдеріміз сасып отыр ғой, ебать. Кеттік, сабаққа. Айтпақ А, еба, еба, басым что-то. Өз. Е, ақша алып шықтың ба? Ақ, мен Иә, ақша алып шыға Иә, салдым. иә, мен кейбір кезде бар ғой, любой момент, любой момент просто тұрады да, тұрады да, басым ауырып кете ма, сондай бірдеңе болады. Е, негізі ақша бітіп жатыр ше, кәдімгі продуктылармен жүріп, анау мынау жаман бітіп жатыр. Ақшаны негізі үнемдеп ұстау керек еді. Сол ғой, Бай, блин. жаман құртып жатыр ғой. Е, жау айланбайды, жолмен барайықшы кішкене, еба, алдынан бері сонымен барып жүрік қой. Давай. Ах, еба, жүгіріп барайық дейсіз. Ебай, мына жақта немене бар әлі, мынау? Кеше, Сәрсенбайдың қойлары. кеше не істеді, еба, аналар айтқаннан кейін алды да, мен жағынан бөрді, одан кейін дым түсінбей қалдым ғой, кәдімгі жүгіре бергенсің ғой. Тупой, сен витамин алып кетесің ба, тупой? Уф, еба. Е, короче, оларға жұмыс істесек, бізге негізі жақсы ақша береді, по идее, ше, Раузер. Е, Сол құмаш, өлтіріп ақша кетіп бітіп жүрмесін, жатыр өлтіріп дейді. кетіп жүрмесін. Ебай, ішінде адам жоқ па мектептің, немене өлі? Опана, сабақ басталды. Сағат неше болды, еба? Сабақ басталмады, кіре беріңдер, кіре беріңдер. А, болды, сабақ басталмады. А, всё, болды. Кітап дәптерлерді қой. Мына жерге сумкамды қойып қоя салайын. А, еба, басым. Бай, кеттік, ет, перемен ғой әлі, сабақ біткен жоқ. Ей, жігіттер. Мына директор жоқ қой, что-то бөлмесінде. Кеттік директордың бөлмесіне. Күтші. Құмаша, тупой. Директор келіп Сен қалды. осы жерде тұр, осы жерде тұр. Е, осы есікті неге мен ғана қайта қайта есікте қарап тұра беремін, сен бүкіл нәрсені істейсің. Тоқылдатты, есік тоқылдатып кіре. Дауысым жетіп алайын. Кіре бер. Чё там, кімсің? Сен ба бұзушылық жасап жүрген? Директор Кел, ағайсың ба отырамын. десең, директор ағайсың ба сіз? Иә, иә. Мына ноутбук сасып кетті, еба, лақтырып жіберші, еба. Ой, Директор, лақтыруға болмайды ғой. Жерден кодымды айырып. директор ағай. Отыр, отыр. Отырсайшы, отырсайшы. Отырмаймын. О, кан, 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 мына. О, бля. Рауза. Біттік біз, мына жақта камера бар екен ғой, ой, қаш. Ой, тупой. Ой, кеттік, сабақ басталды, былай кеттік, е, жүре. Сабақ Кеш қалғанда, хотя кешіккен жоқпыз ғой біз. Иә. Өзіміз бір жаққа. Е, парақ берші маған. Чё-то андай, баққа ма Парақ? бірдеңе істейік та. Кел. Сурет саламын мен. Е, сосын, короче, алам да біреусін бір сігем, екіншісінің жағынан екі сігем, үшін үшіншісін үш шықтым ба? Жоқ, ой, артына өтіп прогибке қадап жібересің ғой. Качокпын қарашы. Е, Көрдің ба? не, қарындаш берші, қарындаш бар ма? Қарындаш бар ма? Қарындаш бар ма? Қарындаш бар ма? Жоқ, қарашы, жоғалшы, мен білесің ба, ағай баласы, маған ештеңе сөйлей алмайсың. Кет бар. Құрысан. Е, сосын, короче, айран вообще, любой айран упор көрмеймін ана жақтағы. Е, е, Акон. 1 Акон. грамм, Акон, Акон. екіншісі 2 грамм. Е, татушка, қазір, татуш. Е, Акон, Акон. 5-ақ минут қалды, кеттік. Неге гардеробқа барып, бірінші киініп алып кіріп кетпейміз ба сразу? Дұрыс ғой, келесі сабақ. Мен уже кроссовкамды киіп алғанмын, қарасай, пысықпын, иә. Кет, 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 тез дұрыс киім киіп алайық та. Шалбармен джинсы Ағай, туалетке киіп барып келсек алғанмын. бола ма? Бар, бар, бар. Ағай, мен де барып келейінші. Екі адам баруға болмайды. А, проблема. Похуй бізге. Ой, кет, қаш, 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 қаш. Е, сумкам алдырып кетті ғой менің. Ой, сумка. Ағай, мен қазір сатамыз, ағай. Аконда сумкасын алсайын. Өзінің. Мен жоқпын, ағай, кешіріңізші, ағай, енді Ағай, мен қайталамын. туалетке әлі барған жоқпын. Туалетке әлі барған жоқпын. Білесің ғой, адамдар кешірімді болу керек. Мен сені кешіремін. А, болды, ағай, бара бер. Сол нах, ой, кеттік, е, жүре, жүре, кеттік. Ва, Акон, ау. Е, бай. Не болды? Артан кеттік, кір, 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 мектепке кір. О, бергіңдерші. Қашамыз да десеңіз, олар бізді артып тастамай ма? Кетуге барайықшы. По любому шығамыз ғой далаға, ұстап алады ғой. Тарсақ. А, кір. А, кет, кет, кет. Ей, Раузер, Раузер, есін жинату. Кешегі жындарыңды анадан алма, білесің ғой, одан бетер ұрып тастайды сені, атып тастауы да мүмкін. Давай, давай. Ма, тыныш жүр. Ассалауму алейкум, братан, қалайсыз, жағдайыңыз жақсы ма екен, аман есенсіз жүрсіз ба, бала шаға, анау мынау үй іші, тірлік мірлік бүткілі жақсы ма, братан? Ассаляму алейкум, братан. Бүгін жұма ғой. Короче, бүгін жұма ғой, братан. Бүгін жұма ғой енді. Сол. Ей, Акон, қалайсың? Е, сосын көтке кірмеңдерші, и так та орын жоқ. Братан, бізге бір орын жаса, орын жасап қоятын шығарсың, жастығымен, кроватымен, конкретно бір орын жасап берші бә, братан. Сенімен араласып жүргеніме қанша жыл болды ғой. Ей, көтке кірмеңдерші, ей, мен сендерге конкретно темамен келіп тұрмын. Давай, давай, братан, айта бер. Ей, короче, Акон, кеше енді қызу енді ішіп алған болғам енді кеше. Балдармен қатты мен түрмеден шыққанымды тойлап қойдық қой кеше енді, короче. Сол енді. Сол енді кеше қызумен сендерге жабылып кеттік енді. Иә, иә, братан, көтере алмаймын, братан, мен, білесіз ғой, ренжіп қаламын мен. Ондай көрсетпеші, братан, еба, аяғымды жалынып алайын да, братан. Ондай, ойбай, ішіп кеткен адам секілді болып қалсам. Братан, айта бер, иә, иә, түсінемін, түсінемін ғой, братан, сенің ойыңды түсінбегенде кім ойын түсінемін. Короче, бізде, братан, негізі бізде, шынын айтсақ, ақша жағынан проблема болып жүр да ше, ақша жетпейді, анау мынау. И бізге бір тірліктерім бар еді ғой сол. Бір задание Ақша берлерің, братан, ақша берлерің, братан. Ақша берлерің, братанларым. Ақша берлерің, братан. Садақа, ойбай, садақа берлер, ойбай. 15-лерім, 5. Ей, қой, болды, қой, қой, болды. Ана, короче, маған 20 000 теңгеге бір задание, сондай анау мынау айтып жүрген емес қой, братан. Сондай заданияларыңыз Ей. болды. Айтсаңшы. Ей, короче, Акон, аузыңды жапшы, болды. Ей, короче, мен сөйлеген кезде не бөліп кеттіңдер екеуің, ей? Ақша берлер, ойбай. Ей, короче, мен бүгін негізі мына жерге сендерден кешірім сұрау үшін біріншіден, екіншіден, сендер жұмысқа тартайын деген. Вот сен айтып жатырсың ғой сол әңгімені. Короче, темалар кеше енді соны дұрыс айта алмай үлгермей қалдым, сені тексеріп там сөйткен ғой, и сендер қашып кеттіңдер, анау мынау там. Сосын, короче, енді, в общем, кешке қарай ангарға тартылсаңдар. Кеттік десеңші. Ей, кешке қарай ангарға тартылыңдар, сол жерде мен сендерге ең алғашқы жұмыстарыңды айтамын. Ойбай. Братан, кеше ангарға барып көрдік қой, артымызда 45 па, 100 ба адам тұр, жабылып кетіпті ақ. Ей. Бүгін енді чисто өзімнің конкретно жақын роднойларым болады, ол енді роднойларымның досы, анау мынау деген сияқты, сендер енді балаларсың. Жоқ, ей. Бүгін ішпеймін, болды, қойып кеттім ғой мен, бүгін жұма ғой. А, болды, болды. Братан, онда біз үйге қайта берейік, асығыс едік. Давай, давай. Е, братан. Айтпақшы, сіз ше, маған анау бір бір өтірік права ма берген едіңіз ғой, анау машинаға бір права алып берген едіңіз ғой, есіңізде ма? Соны қайта бере аласыз ба маған? Бере ал. Сол болғанда енді алып бере аламын, бірақ қазір ол права менде жоқ, бірақ кейін алып бере аламын саған қайта. Братан, сіз сейфіңізді бір жерге салып қойған едіңіз ғой, сол задание орындайтынға машина керек болып жатыр ма деген ғой, ана досым екеуміз ары бері. Ей, жеке. Водительдерім болады өздерінің. А, болды. Болды, рахмет, давайте. Кеттік, Акон. Жүре кет. Сау. Бізге жеке водитель керек емес, білесің ба? Короче, анау сатып кетіп, анау мынау құлақ болып кетуі мүмкін да. Жетіге дшға барайық онда. Давай, давай. Ма, өзің сумкаңды ал, киімдеріңді алып ал. Аналар келе жатыр, аналардың дауысы шығып жатыр, тез тез кеттік. Е, ана сыныпта 5 минут бұл өтіп кетті ғой уже. Бұл тез тез киімдерді ауыстырып алайық. Е, кеттік, е, жүрші, еба, шаршап Еба, кеттім. Үстім тер тер болып жатыр, блин, О, футбол. Сен бағана менен су сұраған ба едің? Ей, жоқ, не берді ғой маған сол бір қыздар берді ғой. Берді ғой Болмашы, болғанда, е, су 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 берді, су берді. Басқа берді қой ма? Ох, Ей, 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 ыстықтан шықтың ғой, су ішпесейші, жүрегің тоқтап қалады. А, бағана қыз, бағана бұрынғы мен қызбен ше нормально общаться етіп жатырмын қайта, е. Ей, бәрібір маған. Ой. Сендер отношенияларың. Ей, иба, үстім тер тер отыр, үйге барып жуынып алмасам, блин, бір кайфовать етіп. Кеттік, абайланып бара берейікші, бәрібір. Ой, қойса, кеттік, бара берейік. Давай, давай. Солидный адамдар ұқсап. О, терезені сындырып жібергенсің, ойбай. Тупой, қаш, тупой, басын істемей ма, терезе сындырған қалай кетті? Қаш, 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 қаш. Қаш болғанда сен Қаш, қашсаң, қаш. Мен уже үйдемін ғой, тупойсың. Не, анау футболда бар ғой, негізінде айырып келе жаттық та, бірақ не істеді, екі гол тығып кетті да, не теге тең болып қалды ғой, блин, анау соңында просто біздің Саған айттым мен, каратэге қатыспашы, футболға қатыс дедім. Мен секілді футболист болатын едім. Мектепте көрдің ба, бүткіл Е, не істеп темекі тұрсың, шегіп. тупой? Ё-моё, айырып тастайтын едім бар ғой, айырып тастайтын едім, блин, олар Е, соңында. Е, ертеңнен бастап менімен бірге футболға баршы. Қалайша, футболға бармаймын. Футбол жаман ол, ойнау ойнауды ұмытып қалыпсың ғой. Бұрында екеуміз нормально ойнайтын едік. Мен қазір күшті скилл көтере аламын. Либо сен екі голды да сен тықтың ба, бірдеңе болды ғой, ә? Сол. Неге сухой алып келе жаттық та, ё-моё, соңында. Ана командаға добалдай ағай кіріп алды ғой, айыратын едім ғой, көрдің бе, аяқтан теуіп мыжып тастады ғой ана қабақ. Еба, е, сол ғой, еба, қап қабақ, блин, аяғым мыжып кетті, жүре алмай, жүгіре алмай қалдым ғой, көрдің ба, заменаға ауысып кеттім ғой мен. Сол, ебай, сен, ебай, көзіңнен жастар, жылағың келмесе де жылап жатсың ба, бірдеңе қылдың ғой. Еба, қыздар келіп, кәдімгі қасыма келіп, неге жылап жатсың, анау мынау. Е, не істей онда, не істейміз, кешке барайық. Тоқтай тұрсай, тоқтай тұрсай да, ана проблеманы қалай шешеміз енді? Телевизорды қосып алайық. Ана проблеманы енді қалай шешеміз, еба, мына? Қайсы проблема? Оның кешке шақырып жатыр ғой, бірақ Шақырып оңай жатыр ғой задание бағана. емес, бірақ ақшаны нормально береді, 20 мыңдай береді. Е, барамыз не Бір болса. заданияны. Өшіріп тасташы да, алып қашшы. Сол ақша береді. Ё-моё, е, онда кеттік, е, не істейміз, бірдеңе ойнайық та онда, кеттік. Менде Кірсейші. 5 мың ақ теңге қалды, қарасайшы, шкафқа қарасайшы, 5 мың ақ теңге қалды. Сенде? Менде 8 мың теңге қалды. Шкафымда пустой болып қалыпты. Е, менің телефоным мына жүр ма ішінде? Кеше салып қойғансың ба, бірдеңе істегенсің ғой. Менің дубинкам не істеп жүр? Е, тупой, әкел менің дубинкамды. Жайлап алып қояйын ба деген едім. Е, Мен не істейміз онда, дубинкам. Кеттік, е, кірсейші CSGO-ға, кеттік, CSGO ойнайық онда. Давай, сен қазір CSGO кіре тұр, мен саған бірдеңе көрсетемін. Түссейші, бауырым, келсейші, бері келсей. А, тупой! Ей! А, аяғым! Шокер алған ғой. Еба, басым айналды. Шокердігімнен алдым. Шокер Еба. Қарасай, мына темірдің арғы бетін ұста да, саған бара ма екен мына, кетіп жүр мына жердегі темір ше. Ұстамаймын я. Мына, мына. Тупойсың ба? Ұстамаймын, ұстамаймын, ұстамаймын. Бара ма екен, бармай ма екен, келші, көрейікші. Арғы бетін ұсташы, арғы бетін. Кетші ары, кетші ары. Болды, қатты ауырған жоқ бірақ. Е, кетші ары, көт кетші. Жақсы, давай. Аяғым. Дызылдап жатыр ба? Мау. Е, басым Давай. жестко айналып отыр менің. Давай, екі рет бастым ғой. КСГО. 200 вольт. КСГО-ға Давай, давай, кірші. По-любому КСГО ма? Ойнап тастап кеттік. Ой, ё-моё, тупой екенсің, акон бір жүрген, блин. Дым ойнай алмайсың ба, бірдеңесің ғой? Кетші, ойнамаймын мен. Не болды? Не болды? Не болды? Кетші. Не болды? Ойнай алмасам не болды? Не болды? Дым ойнай алмайсың, кетші. Ос, мынаның тілі шайын депті ғой, ә? Ей, ана. Ей, ей, Аш! қалай? Не дейсің? Не дейсің? Ей. Қайталашы. Е, не, қатты ойнайсың ғой, бля, родной, еба, жестко ойнап қоясың, базар жоқ. Кодты қысып жүру керек та. Кеттік, ай, жүре, ана жаққа барамыз ол. Сен ойнама дедім. Родной, Аш! кетші бар, ей, аккон, кетші вот, надоел. Кетші. Ей, на, ей. Родной, тим, тим, Алло, тим. Алло, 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 айта бер, иә, братан, айта бер, алло. Иә, иә, шығып келе жатырмыз үйден, иә, иә, шығып келе жатырмыз, болды. Жетіп қалдық уже. Жетіп қалдық, жетіп қалдық. Есіктің, ангардың сыртында тұрып қой, просто біреулермен сөйлесіп жатқан едік. Қазір кіреміз. Тупой, бол, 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 жүр, жүр, жүр. Ойбай! Бол. Там тез келсін деп жатыр ма, не? Тез келсін деп жатыр ма, не? Тупой. Ойбай, тез келсін деп жатыр. Тез, тез кет, кет, шық. Қарасай, күн кешке батып жатыр ғой уже. Шық, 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 шық. Болса, ей, болсашы, ей, болсашы. Паркуристпін ғой мен, мына жерден Болсашы секіріп болғанда кетесің. мен екен ғой, қалып бара жатқан. Тупой. Ебать, қап-қараңғы болып кетті ғой. Ё-моё, да. Е, кеттік, бара берейікші, өйтіп солидный өтірік мужик болмай. Е, қаяққа баратсың, ей? Мектеп Мектеп жаққа, барамыз ғой. мектеп жаққа айналып барсақ та, е, анау бөлініп Давай да, сен сол жаққа бара берші. Анау бөлініп кетті. Сол. Ugh. Ей, тупой, тез жүрші. А, мені артында келатсың ба сен? Мен сен бөлініп кетті ма деп ойласам. Мал. Ей, Мен ұрамайсың, балым. Тигізбеймін ғой мен. Бұрында боксқа атсам, хоп деп өтіп кетесің ғой. Мә, мына, өзің Выживание ғой. Выживание ғой. Болмайды. Мә. Бол, бол, бол. Ай, тупой, вообще жүгіре алмай қалдым ғой. Аяғын ауырып жатыр ма? Тупой, блин. Аш, басым айналып жатыр, мал. Ана жақта бір үш танысым бар еді, соған сені бүгін ұрғызып алсам, еба, жаман қатайып кетсін. Блин, еба. Дала. Аналар уже келіп қойыпты ғой, кеттік, е, Акон, тез. Қазір, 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 күтмей. Бана, кеттік, жүр. Өзімнің Макар деген пистолетімді алып шықтым ғой үйден. Сумканы Анадағы біреу бір Е, очкилерін аналар, тауып бүгін аз екен. тапып. Ассаляму алейкум, Иә, иә. братан. Ассаляму алейкум. Е, мынау ғой, мынау ғой. Е, танысы, тура екеуі бірдей киім киіп алған. Аумайды, е, егізі ғой мынау. Анау, мынау ең ең жақын достарым анау, бүкілі. Иә, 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 иә. Шоферға дейін дос па, не? Шофер. А, бұлар айтпақшы, сенімді Братан, братан. сенімді адамдарға ғана Ай, шофер братан. болады екен ғой. Бұрынғы Иә, рэкетерлер. иә. Че там, братан, қалайсыз, братан? Ей, о, акон, келдіңдер ма? Қайсыңдар? Иә, иә, братан, келдік, айта берсейші. Ей, короче, мен саған сразу задание айтайын, менде қазір просто жұмыс сұрап жатыр, тез кету керек. Короче, ана, енді сен білетін шығарсың, анау Рошин көшесінде, короче, бұрында білесің ғой енді, бізде конфликт болған бір бай адам бар, олигарх, олигарх. Мен түрмеге түс, мені, мен, мені түрмеге түсірген сол ғой. Короче, соны барасында, енді оның машинасы далада тұрады. Машинасын, машинаның ішінде, короче, оның несінде, машинасының ішінде бір сумка ақша жатыр да, біздікі. Соны аласың да и машинасын өртеп кетесің, түсіндің ба? Болды, болды, түсіндім ғой, братан. Е. Кеткей жүр, Роза. Жүрші, Акон. Көп сөз керек емес, тек қана заданиясын айтап болып кетеді. Айтпақшы, мен қазір правамды бүткіл, машинаның кілтін бүткілін алып келейін. Ё-моё, өртеп кету дейді, блин. Чо, блин, осындай заданиялар бере ма, не конкретно? Е, Раузер, е, жүр, кеттік. Мына машинаны бізге берді, қайсысы еді? Номерінен қарап алайын. Опана, мынау ма? Е, Мына ең шетіндегісі. Номері болғанда номерін алып тастай саламыз да, ертең біреу түсіріп алып номерін Алып тастағанбыз, алып тастадым уже. Кеттік, жүр енді, барамыз. Ойбай. Киініп біттім, киініп біттім, киініп біттім, киініп біттім. Киіп біттің ба? Киініп біттің ба? Бля, енді маған Иә, берші, маған киіп киімдерін бер, киімдерін бер. Телефон машинаның ішінде қалдырып кете салдым. Киіп алшы. Давай, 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 тұр, тез киіп ал. Все, болды, кет, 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 кет. Шлем че то біртүрлі болып тұр. А, все, болды, все. Все, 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 болды. Мына машинаны артқа тығып тастамайсың ба? Кейін артқа артқа тығу керек деп айтып қоя берші, болды. Қайсы машина? Тез, тез, сен білесің ғой, саған айтты ғой. Мынау. Тез, қарап тұрамын мен. Мынау. Бірақ оның үйі қайсысы, бля, білмеймін ғой. Ей, жарайды, қарамай ақ қойшы, бәрібір ғой. Мына, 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 таптым, таптым. Мына чемодан ғой. Хорош. Давай, Чемоданды давай, машинамен бірге, машинаны өртеді ғой, иә, чемоданды машинамен бірге өртеп жібере салшы, ертең бәле болады. Машинаның әлі ішінде әлі ақша Давай. деп. Давай, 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 давай. Машинаның кілті бар Ебать, екен. көп ақша ғой мынаның ішінде, брат. Иә, иә, бұлар әшейін простой адам емес, білесің ба? Кет, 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 давай, давай, тез, тез. Е, мынаның ішінде ше, ана чемоданда емес, басқа да бөлек ақшалар бар. Соны өзімізге тихаря алып қалайық, мақма. Қазір мына жерде Түсіп қаламын. Е, мына, мына киімдерді ал да, мына киімдерді ал да, тоже өртеп жібере салайықшы мынамен бірге. Мына киімдерді ал да, өртеп жібере сал тоже. Кеттім мен. Кел, кел, кел. Е, Қаш, қаш, қаш. Все, болды, Акон, Акон, тез, қаш, қаш, қаш. Все, болды, кел. Қаш. Тез, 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 тез. Машина қаяқта, машина Давай. қаяқта? Давай, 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 отыр, отыр, отыр. Все, болды, болды, тез, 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 тез. Кел, қаш. Давай, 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 давай. Опа. Еба, мына ақшаларды қарасайшы. Ебать, е, ол әшейін ол ақшаларды қазір, короче ше, менде олардан бөлек ақша болды ана жақта ше, кәдімгі ана бардачогы бар ғой машинаның, бардачогы. Иә, иә. Сол жерде де тағы ақша жатты, прикинь. Еба. Барайық енді, барайық қазір, тоқта. Опа, опа, нелер тұр ғой. Машинаны тез қойып таста, мен түсе берейін. Опа. Все, болды, давай, давай, давай. Е, жүр, Акон, өзіміздің долямызды алып қоя салайық та сразу. Е, доляны өзі береді, жүр. Сен ақшаны беріп таста, Жүр, жүр, сосын жүр. мен өзім доляны сұрап аламын. Давай, давай. Все, болды. Бар. Жатам, братан, ақшаны әкелдік біз, заданияны орындап беріп. Әкелдіңдер ма? Хорош. Ал енді ақшаны маған тез беріңдер, мен просто сендерді күтіп тұрған едім мына жерде, жұмысқа келмей. Давай, давай, брат, Давай, берші. давай, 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 давай. Братан, ертең бәле болып жүрмесін ол бізге. Вот, доляны алдым. Ебать, мына толпа ақша екен, братан, ебать. Кәдімгі, ебать, күлкім келіп тұр, ебать, ақшаларды. Ақшаны көрсең, көзің жайнап кете ма? Ебать. Ой, ой. Е, болды, тез, мына жерден көзіме көрінбей жоғалып кетіңдер. Ой, ертең, короче, тағы да ангарға шақырамын, сол кезде келесіңдер. Давай, давай, братан, еще ама чемодан. Тупой, мен саған чемоданды машинамен бірге өртеп жібер дедім ғой. Ей, жарайды, хотя, кеттік. Все, Акон. Кеттік, Акон. Все, братан, онда давайте. Доляны алдың ба, кеттік, тез. Е, Раузер, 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 ана жақтан қанша ақша тауып алғанымды көрсетейін ба? Көрсет. А? Көрсет, көрсет, көрсет. Осылап тауып алдым. Еба, мынау неше, мынау неше, мынау неше, мынау неше? Так, 64 000, 64 000, 64 000, 64 000. Е, өзің санап алшы мынаны, мә. Мен математика қатты Сен қатты. мә, мә, сен екеуміздің долямыз мынау. Мынау сенің доляң, мынау біреу менің долям. Ебать, ақша көріп алды, е. Кеткенсен болды, қайт, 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 Е, қайт. е, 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 ана машина менікі ғой, болды ғой. Қомашы. Білесің бе? Қой, е? Иә. Еба, ана, братан, конкретно берді ма саған? Со, со, со. Ебать, родной. Байып кеттік па, не? Просто жүріп, просто жүріп. Иә, иә, иә. Бір төбелестің короче, арқасында ма, не? В общем, мынаны сатамыз ғой, не істейміз? Тұра берсін ба? Е, қумашы, тұра берсін, керек болады ертең. Ертең сұраса Е, қайтесің? Машинам бар ма? мынаның Машинам қайда деп. Документінің бәрі менде. Прикинь, Сатпай ақ бәрі қой. маған берді. Ә, мына машинамен енді жолмен жүресің ғой, жамаланып, жабайланып, жаяу жүрмейсің енді. Не істейміз? Үйге барамыз ба, не, мынандай машинамен? Қыдырмадық па? Қыдырмадық па болғанда? Кеттік та, е, онда. Қазір үйге ақшалардың бәрін салып кетейік. А, білесің ғой, екеуміз ақшаның бәрін құртып тастайық. Гараж ба, бірдеңе жалдап алу керек. Сыртта тұра берсін, а парковкада. Е, Акон, тез болшы, есікті ашып жіберші тез. Жүр, жүр. Қазір, қазір келеді. Жабай, екеуміздің үйіміз, Апа, екеуміздің үйіміз, бірақ кілт сенде ғана. Е, екі кілт істетіп алу керек. Сол, жүр, кеттік, е, короче, в общем, екеумізге ше, менде анадан қалып кеткен, короче, менде мынандай зат бар, короче, короче, екеуміз сейф істейік та. Е, айтпақшы, менің телефоным машинада қалып қойды. Қазір аламыз. Давай, да, кейін аламыз. Тоқта, ана жерге, короче, бір жерге сейф істеп қойып қою керек. Мен өзім неме комнатама тыға салдым. Осы жерде, осы жерде, осы жерде тұра берсін. Сейфті қайдан аламын? Сейф анада менде бар болған. Ақшаларды тығып қояйын. А. Сейфтің кодын Ақшаларын маған да айтып салып қоя сал. Сейфтің кодын маған да айтып қоя сал. Иә, иә, айтып қояйын. 1985. Сіз кеткен онда, кеттік десеңіз, қыдырып, анау мынау ел көріп, жер көріп қайтайық та. Машинам документтерін көрсетейін бе саған? Е, көрсетпей ақ қой, кеттік. Не де көрсете саласың машинада. Ако, мен шыға беремін, короче, кеттім. Еба, базар жоқ. Просто жүріп жүріп байып кете саласың ғой, еба. Ертең тағы да жұмыс. Табамын ғой. Болшы тез, еу, қайдасың? Е, Рауз, Ау, сен ақша алдың ба? Мен ақша алып шыға салдым. Опа! Секіріп тұрсың ғой, короче. Тупой, аяғыңды сындырасың. Ебать. Мына жақын жерлерде Мына сосканы клуб қарасай бар сен. дейді ғой, Мына клуб сосканы бар дейді қарасай ғой. сен. Сол түсін бояп аламыз ғой, қара, қара. Біз қара адам емеспіз ғой. Пәкпіз ғой біз. Аппақ қылып бояп алмаймыз, ә? Ертең түнек ақпа қып па, сап-сары қып па Е, бояймыз ғой. кеттік онда, қыздарға барса, айдасай родной қыздарға, сен қыздардың Ей, клубқа адресін білесің ғой. клубқа барайық. Клубқа барайық, клубқа барайық.